өте әдемі болып тұр, сіз Диана? Рахмет. Жарасымды, рахмет. Қайырлы күн баршаңызға. Сіз де өте әдемі болып тұрсыз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Үміткер келді. Өте тамаша. Кеше әлеуметтік желіні қарасам, үміткерді барлық көрермен бір ауыздан ұнатып қалған екен, тек қана іңкәр емес. Иә, маған да жазып жатыр ғой. Болды енді осы жігіт, жоқ осы жігітті жіберіп алма деп. Сол комментарийлерге құлақ асып, кеше бір керемет кездесу болған шығар араларыңызда. Дина ханым, бірақ кеше кездесу болған жоқ. Өзін шақырып алайық. Өзін шақырып алсақ. Мәссаған. Бізде жұрт, мысалы күнпатша, үміткерін өзі кездесуге шақырады. Сіздер осындай үміткер келгенде тіпті кездесуге бармайсыздар. Жоқ, Дина ханым, мен өзім шақырғанмын. А, шақырдыңыз ба? Өзі келсе, жігіт келмей қалды ма? Шаруалар жоқ. Бүгін студияға келмесе ше? Келет, Дина ханым. Сіз ренжітіп қойған көрінесіз. Жоқ, Диана ханым, ондай болған жоқ. Келді, келген сияқты маған. Білмеймін, ал көрейік, Дидар мырза, келіңіз, бар болсаңыз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Е, армысыз. Саламатсыздар ма? Қалыңыз қалай? Бәрі жақсы, өздеріңізде. Біз сіз дауыс толтырып мақтап жатсақ, кешегі кездесуге бармапсыз. Я, оның себептер болды өзінің. Бірінші өзім эфирге келгенде де байқадым. Көптен қызығушылық байқамадым Диананың көзінен, шынымды айтсам. Маған деген қа. Мәссаған. Я, өзіме қарай. Мен прям андай күтіп алып, өзіне ұнатқан адам секілді көрген шынымен байқалмады. Сөйлескенде де. Содан кейін кездесуге бармағаным дұрыс деп ұйғардыңыз ба? Иә. Бірақ ренжітіп алмайын деп жаздым. Кешірім сұрап, қолым бос болмады деп. Қолым бос болды. Өзім отырып ойландым. Оқыдым, комментарийларды да оқыдым, бәрін тұр. Комментарийде қай пікірлер сіздің ойыңызды өзгертті? Көптеген пікірлер болды, ол жерде оқылды, қаралды, ой тілегінен өтілді. Көбісі айтып жатыр, ол сені де қайтарады деп, бекерге уақытыңды кетіресің деп. Соның бәрін ойланып, нақты сенімді адам табу үшін енді басқаша адамнан көрген секілдімін сол сезімді. А? Осы жерде. Ондай қарсы алып алғанды да өзінің әр айтқан сөзіме қарап, қуанып, эмоциясын білдіріп, қолдау көрсетіп, өзіңіз айтқанды мақтау алып. Сондай енді. Негізі олай айтып отырғаныңыз негізі дым түсінген жоқ, шыны керек. Эфир біткенен кейін мен бұл кісіге күте тұрасыз ба деп айтқан болатын. Бұл кісі менің шаруам бар деп кетіп қалды. Содан соң біз қатысушылармен квестке баратын болдық. Ол кезде де мен сіз шақырдым, келіңіз ортамызға қосылыңыз бірге барайық дедім. Сол кезде сіз маған айттыңыз, жарай барамын деп. И мен сізді бір жарым сағат, екі сағат деп күттік негізі. Мен барлығын айттым, күтейік сізді деп. Одан соң маған жазды. Ренжіме, мен келе алмаймын, ертең кездесе қалай болады деп. Негізінде жақсы сөйлескеміз, өте керемет солай сөйлескеміз, бірақ білмеймін бүгін не айтатқан. Жана таңертеңде жазған, таңертеңде сөйлескеміз. Осы эфир басталғанша сөйлескеміз негізі, телефон арқылы, білмеймін не үшін бұлай айтатқан. Дидар, қош келдіңіз. Мына жерде айтып жатырсыз ғой, елдің сөздерінен кейін бір Дианадан қызығушылық көрмедім деп. Бірақ сіз елдің айтқаны бойынша жүресіз бе? Сіз өзіңіздің жүрек қалауыңызбен келдіңіз ғой Дианаға біріншіден. Сіз қателесіп тұрсыз, Зухра. Енді мен айттым, менің ойым ең бірінші өзіме келді, қызығушылық көрмеген. Одан кейін мен халықтың ойын көрдім. Мен сразу халықтың ойын оқып, комментарийді оқып, мен бұндай шешімге келдім. Жоқ, сіз мынандай ситуация болып тұр бар ғой. Сіз қазір Дианадан маған деген ұнатушылық, қызығушылық көріп тұрған жоқпын деп, сіз өзіңіздің іңкәрға деген интересіңізді солай жауып тұрсыз да, Дианадан көріп негізі. Бірақ Диананың ешқандай ол сізді кездесуге шақырып тұр, сізді сразу бір көре сап ұнатып қалмайды ғой қыз деген. Сіз үміткер болып келіп тұрсыз емес па? Просто солай айтсаңызшы, маған іңкәр ұнады, Диана емес деп. Қалай бар солай туғаныңыз дұрыс болады ер азаматқа.
Жоқ, негіз Диана хам айтсам болам, я бүгін енді келгенде кәдімгі Диана настроениесі күшті болды. Бізге айтты да, мені Дидар сіздерді футболға шақырып жатыр деді. Дұрыс па, брат? Иә. Сен кешкісін бізді футболға шақырыпсың. Диана өзі мәз қамен үміткермен бірге футбол ойнаймын, сендерге қарсы ойнаймын деп жүрген негізі бізге қарсы. Сендермен бірге футбол ойнаймын, Варатаға жақсы тұрамын деп. Енді білмеймін, қазіргі әңгімесіне қарағанда футбол атымен сияқты негізі. Диана ханым, кешіріңізші, Диана жаным ау, сен жыламады, ешбір ақталмады. Бұл жерде сенің ешбір ешқандай кінәң жоқ. Дидар, қош келдіңіз, бірақ та сіздің жасап отқан іс-әрекетіңіз өте дұрыс емес. Мен бұл жерде келісемін, сіз өзіңіз іңкәрді ұнатып қалдыңыз да, енді қазір Дианаға жала жауып отырсыз. Негізінен Диана сіз жайлы айтқан кезде кәдімгідей көзі жанып отқан қыз. Диана, сен жыламашы, пожалуйста. Қош келдің, енді айтып кетейінші мен, иә? Енді Дидар, енді сенің айтып отқаның. Диана хан. Мен айтып отырған енді вообще дұрыс емес болды негізі. Сен жарайды, мен сені түсінетін едім да, сен бір кездесуге бар, екі кездесуге бар, сен үміткер болып келіп отырсың ғой. Ол саған үміт беріп отыр наоборот. Ал сен сөйлеспей жатып қалай интересі жоқ деп айтып отырсың, соны түсінбедік біз. Сөйлесіп көрдім, сырласу несінде де сөйлестік қой. Шымылдық ашылғанда да көрдім. Енді көрмедім ғой. Ашып қызды. Жоқ, Дидар, саған қызығушылық танытатындай сен қыз емессің ғой, бауырым. Сен еркексің ғой, қызға келіп отырсың. Сезім екі жақтан да болу керек қой. Сен бірінші сен келдің ғой, үміткер болып қызығушылық танытып келдің ба? Енді кездесіп, сырласып көрмейсің ба бірінші? Кездесіп маған қызығушылық жоқ, мен іңкәрді таңдаймын деген дұрыс болды ма сенің? Сабыр, сабыр, құрметті қатысушылар. Дұрыс болды деп айтып отқан жоқпын мен оның. Бірақ та адамның енді жан дүниесінде кішкене болсын сезім болмаса, неге сен ары қарай жүре бересің? Сезім деген нәрсе бірден ашылып кетпейді ғой. Ұнатуда қызығушылық болу керек адамда кішкене дегенде. Ассалаумағалейкум, бауырым, қош келдің. Сезім болу керек, екі тараптан да болу керек дейсің. Сен сезіммен келмеген сияқтысың ғой, өйткені бір күнге жетпей, даже қызбен кездеспей жатып сен басқа адамға бір көңілім бар деген сияқтыға бір секіріп кеткен сияқты әңгіме жасап отырсың да қазір. Сені сол сөзіңнен кейін тыңдайсаңшы өтініш, бауырым, мен соңына дейін. Сен сол сөзің қазір біздің нәзік қызға ауыр тиді. Біздің нәзік қызға ауыр тиді да көзіне жас алып қалып отыр қазір. Осы красивый тірлік деп ойлайсың ба өзің? Мен ренжіттім деген ойда айтқан жоқпын. Өйткені енді мен сен, например, өзің басқа бір тоже үміткер болып келсең, саған енді жылуғанды көзқарас танытпаса, сен сол адамға дальше өзің... Жоқ, қыз саған айтып отыр ғой, біз... Рахмет, сабыр, Диананың өзін тыңдайық, Диана. Егер сізге қызығушылық танытпаса, мен түнде кеше қатты ұйқым келіп, шаршап жатсам да сізге түні бойы мен ұйықтағанымша сізге ответ қайтарып, сізбен сөйлесіп жатырмын негізі ше. Сөйлеспеуіме де болатын еді. Диана, жыламаңызшы, өйткені бұл жерде сіз жылайтындай дүние емес. Диана ханым, WhatsApp-тан сөйлестік, мен оны отрицать етіп тұрған жоқпын. Дело не в этом. Өйткені даже WhatsApp-тан жазғанның өзінде де мен енді ответтің өзін бір сағат аралықта алдым да. Енді сұрадым, жеттіңіз ба дедім. Әлде кеше эфирден кейін сіздер іңкәрмен сөйлестіңіздер ме? Инкармен енді сөйлескен жоқпыз. Ондай әрекеттен кейін мен телефоным зарядкасы өліп қалды, үйге қалай жеттім, солай мен сізге жаздым. Инкар даудың басы енді біздің Инкар қызымыз болып тұр ғой. Ойын, пікірін тыңдап көрейік. Қалай қарайды екен бұл? Қош келдіңіз, Дидар. Қош көрдік. Сіз өтіп таңдаған выбарыңызды кішкене сыйлап үйреніңіз. Инкар мені қолдады екен деп, пожалуйста, не надо тут. Мен өзімнің аяғымнан нық тұрған жігітті күтіп отырмын мен бұл жерде. Және де кім, Диана, сене тоже байланысты деп ойлаймын. Кішкене настроениемен күтіп алып, кішкене жақсы настроениемен сөйлесу керек деп ойлаймын бұл жігітке енді. Жоқ, және де бұл жерде мен Инкар сені түсінбей жатырмын да. Өйткені не үшін бұл жігіт сізді қолдап жатыр кеше келген? Егер мен сыйлағаныңызда кеше сіз олай қатты қуанып бір шапалақ ұрып олай не істемес едіңіз? Егер мен сыйлағаныңызда? Мен сен таңдап келген әр қайсы таңдап келген үміткерді мен сыйлап қошеметтеп күтіп ала, мені жылап күтіп алайын ба енді бәрін үміткерлерін? Мен ойлаймын дұрыс деп, қуанып сендер үшін жақсы жігіт, жап жақсы жігіт келіп отыр. Кейін сенің бала шаға семьясын асырайтын жігіт қой мына жігіт. Бірақ енді Инкар үшін кез келген ер азамат аяғынан нық тұрмаған екен. Екі күн қатарынан осы дүниені түсініп жатырмыз. Сонда аяғынан нық тұрған ер азамат қандай болу керек, Инкар? Бізге соны түсіндіріп кетіңізші. Жағдай жасаған жігіт. Жағдай жасап, болашаққа семьясын асырайтын. Ал бұл жігіттің жағдай жасалмаған деген қай жерінде жазылып тұр? Жағдай жасалмаған деп айтамын, бұл жігіт әлі жас. Негізі қазір жас жігіттер де өздерінің жағдайын жап жақсы жасайтын заман дәурен.
тек қана қалталы, қарны шыққан ер азамат қана жағдай жасауы деген, ол, білмеймін, бір 20-шы ғасырда 21-дің басында қалып кеткен ұғым сияқты. Мен үшін жас. Қайырлы күн, Диана. Айта салайыншы. Инкардың жаңағы сөзі бір түрлі екен, жаңағыдай бұл жігіт әлі жас дейді, саған енді шал керек болса да, кәдімгідей жағдай жасалған. Сол кішкене түсініксіз кішкене Инкарға қандай жігіт керектігі. Ал мына жердегі келетін болсақ, Дидар, қош келдің. Қош көп. Енді бір күнге жетпей енді уже выборыңды ауыстырдың ғой. Ойыңның өзгеруіне енді бүйтіп комментарий емес, басқа нәрсе емес, не түрткі болды негізі шындығына келген кезде? Шындығын айттым ғой мен. Адам Диананың тарапынан мен өзіме деген қызығушылық, толыққанды қызығушылық байқалай алмадым мен. Тек қана сол қызығушылыққа бола ма? Өйткені адамда қызығушылық болмаса, ол сенің аяғына дейін апармайды ғой. А оны қай сөзді байқадың қызығушылық болмай тұрғанын? Ну что, ешкім ешкімге жауап айтқан жоқ. Мен түсінуім бойынша сен Дидар олай болып тұр да, сен өзіңнің қызығушылығын жоғалтып алғаннан кейін сен Дианаға жауап отсын соны. Жоқ, сен үйтіп жатаспай ақ қой, абзал. Жоқ, қалай? Ол қараса біз мына жерде отырық, ер жігіт үшеуміз отырық та, Диана келеді та, бізге мақтанып отыр. Мен үміткерім красавчик, ол саған де ой болмаса, бізге олай айтпайтын еді сені. Мен оны көзіммен көрген жоқпын ғой, айтып отқан. Может, сендер қорғаштап айтып отқан шығарсыңдар. Жоқ, қорғаштап тұрған ешкім жоқ. Мен көзіммен көргенімді, құлақпен естігенімді мен айтып отырмын да осы жерде. Диана ханым, Дидарға жабылып кеттіңдер ғой, каканы есті айтып отыр деймін да. Қазір бір кездескеннен кейін тағы да кеп Инкарға айтсаң, не үшін сразу басында айтпадыңдар деп шығасыңдар да. Сендер де осы жерде отырып әркімге бір үміткерге бір мына жақта бір бірлеріңе сөз саласыңдар ғой. Онда тұрған ештеңе жоқ. Ол наоборот бірінші келіп кімді ну в жизни көргенге наоборот ұнатпай Инкарға деген есін сезімін шынымен сразу айтып отыр да, так что... Ағерке, бұл жерде бүкіл қызға айтсын сезімін. Просто ол Дианаға аударып отыр, түсінесің бе өзінікін? Мен шындықты айтып отырмын да, мына жерде. Қараңызшы, Дидар мырза, егер кеше Диана сізге өзі хабарласпаса, өзі сізді іздемесе, жазбаса, онда біз сізбен бүгін 100% келісетін едік. Иә, біздің қатысушы қыз қателік жасады, үміткерге сыйластық танытпады деп. Бірақ бүгін өзі сізді іздеген екен, түнге дейін сөйлескен екенсіздер, әңгімелескен екенсіздер. Қазір көзіне жас алып, барлығына сіз біздің қызды кінәлап қойдыңыз да, ал өзіңізді бір ақтап алып жатырсыз. Үйтіп, Диана ханым, кешірім сұраймын, мен прям үйтіп кінәлі қылдырайын деген ойда айтқан жоқпын. Мен өз ойымды ғана білдірдім. Дианадан да кешірім сұраймын, мен Диананың үйтіп бір сезімін жаралағымда келген жоқ та үйтіп. Просто басынан бастап шешіп көріп өтіп, ақыр аяқ ештеңе шықпаса... Дидар, мен сізге бір зат айтайыншы. Кеше сіз енді мына жерде студияда бір керемет әңгіме болды да, сіз өз әкемді кешірмеймін деген сияқты бір тақырып болды да, сол жерде сіз былай... Иә, сол себепті... Мен айтып алайын, иә? Сіз сол жерде айттыңыз, мен өзімнің таңдауымды ешқашан тастамаймын, мен еш уақытта әке болсам жылатып тастап кетпеймін деген сияқты әңгімелер, дүниелер айттыңыздағы. Қазір, тоқтаңыз, мен айтып алайын. Енді қазіргі ситуацияңыз бетіңізге қарап күлген қызға, бетіңізге қарап күлген қызға сіз сразу жүгіріп кеткен сияқты болып тұрсыз да. Мына жерде Диана қандай ыңғайсыз жағдайда қалды? Бағана действительно біз көрдік, футболға барамыз бүгін деп. Мен сіз шақырды деп ойламаппын, бірақ қуанып айтып жүр. Сіз қандай жағдайда қалдырып отырсыз қызды? Еще ладно, просто қалдырсаңыз, сіз оны еще обвинять етіп жатырсыз. Кішкене бір өзіңізге деген жауапкершілік бар ма? Бар, жауапкершілік бар. Мен жаңа кешірім сұрап отырмын осы жерде. Сіз жауапкершілік алсаңыз, мына жаққа келіп айтатын едіңіз. Диана, ренжімеші, кеше мен саған дұрыс келмеппін, мен Инкарға келу керек едім деген сияқты айтатын едіңіз. Диана ханым, қатысушылардан бұрын өзім бір ауыз сөйлеп кетсем. Әрине. Бірінші сәтте Дианадан үлкен кешірім сұрағым келіп тұр. Мен Диананы кінәлайын деген мәселеде айтып тұрған жоқпын. Просто өзімнің андай қазақта мынандай жақсы сөз бар ғой, ең бастысы жар таңдаудан қателеспе дегенші. Сол себепті мен өз болашағыма нақты нық қарайтын ер азаматпын. Сол себепті де мен Инкарды таңдап отырмын. Қазір мен ол қызбен танысқым келеді. Себебі Инкарда мен көре алдым то, что она такая позитивная, как я. Күліп, әр нен қарсы алып алады. Бір толқындасыздар ма? Иә, сон арамызда енді сыйластық болады деген үміттемін. Андай өзім сондай адам болса болды, болмаса болмады да. Просто енді Дианадан ондай затты көре алмадым сол себепті. Келетін кезде енді жігітсіз ғой, нақты бір оймен келуіңіз керек еді да. Диана ханым айтайықшы. Диана ханым, айтсам болады ма? Қазір бір минут айта кетейінші. Енді Дидар бауырым, қош келдің. Кеше мен мүмкін қателесіп отқан шығармын, бірақ кейінгі кезде сен айттың еді, Диананы бір екі күн ба, екі күн ба көріп келдің деп, иә? Yeah. Сондай бір естіген болатынмын. Енді мынандай да, мысалы Дидар келді жаңағыдай интернет желісінен бір жерде көргеннен кейін келді, ұнатты. Сосын мына жерде
инкар жаңадай отырды, қолдап, жаңа қошеметтеп, қуанып, сол кезде мынандай случай болған сияқты, дидарда шыққаннан кейін бұл қыз не үшін қуанып отты, қандай эмоция берді? Инкарды көріп шыққаннан кейін ойланып қалды да, мына қыз керек пе маған, мына қыз керек пе деп. Содан кейін получается жаңадай билеп ойнап тұрғаннан кейін өзіңе ұқсаған адамды, ішкі дүниесі өзіңе ұқсаған адамды ұнаттың. Сол мәселе ғой, жалпы сен бұл жерде Диананы жаңадай бүйтіп ұнатпады, маған көңіл бөлмеді деген әңгіме емес. Жалпы сен просто өзіңді айтуың керек те, маған жалпы іңкәр ұнап қалды. Көңіл бөлмеді деген жоқ, Қамрат, бұл жерде енді қызығушылық просто көрмедім деп айттым да біріншіден. Екіншіден енді мен де ұнатқанымды мен қазір айтып отырмын, то что ол қыз мен жақта екен. Мен Дианадан да кешірім сұрап отырмын, мен бүкіл кінәні Дианаға алып нетейін деген ойда болған жоқпын. Сен бұл жерге келген кезде танысуға келдің, кәдімгі сүйіп күйеуім деп келген жоқсың. Көрдім, енді Диана ханым, негізі үміткерді үміткер болған адам түсінеді ғой, негізі дұрыс. Қалай айтсам болады, мына жерде қатысушылардың өзі де үміткерден соң үміткер қабылдап спокойно отырсындар ғой. Бір жағынан мен Диананың жылап отырғаны да сеніп отырған жоқпын, бір жүрегі ашыла қойды осы жігітке. Негізі қатысушы кінәлі болса, үміткерге жауға тырысамыз да сондайды қойық мына жерде. Ернұр, бұл жерде кішкене басқа мәселе, бұл жерде сезімнің тура бір пайда болғаны емес, бұл жай ғана кішкене өз-өзін ақымақ сезін қалды да, өйткені бүгін таңертең келді, кәдімгідей үміттенді, үміт берді, сол жігітпен барлығы жақсы болады деді, біз бәріміз соған сен қалдық, ал қазір өте позорын шығарып отқандай болып отыр да. Және Диана, мен сені әлі түсініп отқан жоқпын, есіміңіз кім болады? Айдана менің есімім, тұрып кетіп қалмайсың неге? Сіз өте қатты қателесіп отырсыз. Онда каждыйыңыз келген үміткерлерге бір күнде сезімдеріңіз ашылатын болса, бәріңіз жылап отырсыздар. Мен оны айтып тұрған жоқпын. Неге бәрін? Онда сіз маған сондай қып айтып отырсыз ғой. Жоқ, Дидар, бір күнде келді, сезім ашылды, сіз оны құрттыңыз деп сол себепті айтып отырсыз. Жоқ, Дидар, айтып отырсыз ғой, мына жерде ше сіз. Егер де сіз келіп, мен өзімнің тарапынан бір қызығушылық болмады деп бастасаңыз түсінер едік та, сіз сразу қыз жақтан маған деген қызығушылық болмаса, мен неге келемін? Құрметті қатысушылар, негізі бір айтылған пікірді қайта-қайта-қайталаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Бұл дүниені біз жарнамаға дейін де 15 рет естіген сияқтымыз. Жұрт қызарған бетін тырналай берді, ол қайта-қайта. Мен орныма жайғасам, орныма, егер қаласаң, кәр келіп отырсын. Жоқ, жана негізінде сізге Нкар айтып еді ғой, маған аяғынан нықтырған жігіт керек деп. Сізден сұрағым келіп тұр, сіздің машинаңыз, үйіңіз бар ма негізінде? Ондайдың бәрін өзіне айтамын, сырласып білмесінде. Мен өз жағдайымды, өз проблемамды басқа адамдарға үйтіп жариялай бермеймін. Бірақ өзіме самодостаточный адам екенін білемін. Бекзат? Саламатсыз ба, Диана ханым, қайырлы күн. Диана ханым, мынандай ситуация болып тұр. Негізінде Дидар кімге? Дианаға келді, бірақ енді сол кезде Нкардың қуанғанын көрді де, өзіме өзім сияқты адам керек қой деп, негізінде Дидардың қазірден бастап айтып отқаны дұрыс та, ал Диана, негізі сізге айтарым, сіз жыламаңыз, қалай даже кездеспей тұрып жылап отырсыздар да, бір ештеңке болған жоқ қой, біз соншалықты. Бекзат, бұл жерде... Жоқ, айтшайын. Одан кейін, чем, Диана, сен мен Дидар өтірік сөйлесіп, там, екі ойлы, мың ойлы болып жүргенше, нақты осы жерден қыздың да көңілін қатты ауламайын деп, қазір өзінің шын ойын айтып отыр негізі, дұрыс. Диана? Диана ханым, мен не үшін жылап отырмын бұл жерде? Шынымен де мен өзімді бір ақымақ адам сияқты сезініп отырмын да. Просто так маған келді да, и ертесіне келеді да, выборын өзгерте салады да. Просто мен мына жерде бір ойыншық сияқтымын да. Мында тұрған не бар, Диана? Просто прям жылайтындай ситуация емес қой ол. Жоқ, ана жақта менің қанша келіп, үш адам қатар сөйлесе негізі бізге қиын, иә? Жоқ, маған қанша ан жақта қарап отыр, ата-анам да қарап отыр да, мен бұл кісіні қалай қарсы алдым да. Енді келесі. Жоқ, Диана, біз сені түсініп тұр, бірақ олай сен жылайтындай ол ситуация емес қой. Бізде мына жерде қатысушыға үміткер келген кезде, мына жерде екінші қатысушы не ұнататын айтқан кезде, біз сол қатысушын почему-то поддерживаем, ал мына жақта үміткер олай айтса, біз оны не поддерживаем. Ол да дұрыс емес. Жоқ, просто бұл жерде Айнұр мынандай мәселе ғой, просто жігіт жаңа енді кешірім сұрап отыр ғой, просто кіре салысымен мен шешімді өзгерттім, бұл қыз маған ұнамай қалды деген сияқты қып жеткізді да, түсініп тұрсың ба? Барлығымыз сол деп түсініп қалғаннан кейін бұған айттық, ол нәрсе дұрыс емес қой деп. Емес тиеді ғой нәрсе. Бес саусақ бірдей емес, сендер жыламайын жүрсіңдер, бұл жылап қалды енді, онда тұрған бір нәрсе айтасыз. Бұл жерде ше, осы үміткер жігіт келіп ше, 10 күн осы қызды добиваться етіп, мен сені күйем, сүйем, өлемін деп айтып, одан кейін жоқ, мен бір күнде Нкарға дейтін сезім ашылып кетті деп айтса, вот тогда сол кезде Диананы түсінуге болады. Ал бұл жерде бір 24 сағат та өткен жоқ қой, үйтіп жылап сұқтайтындай, дұрыс па Диана? Мүмкін иә, көңіліне тиген шығар, бірақ та сен бәрібір де бір андай қатты болсайшы, сен арнайы
нәрсеге бір жылай беретін болсаң, ертен нең қалады на жерде? Жоқ, мен болай бұл жерде Диана ған бола ма? Бағдат Мырза? Бұл жерде мен көріп отқаным ма, Дидар бауырым келді дағыны, ұнамай қалды десе де мақұл ғой, ұнамай қалды тоқтатса да. Маған қызығушылық танытпады, маған қызықпады деп. Дианаға жаңағыдай жала жаққандай. Мынандай ситуация болады ғой. Даже қатысушы сіздер де үміткермен кездеспей, үйістіп айтатын кездеріңіз болады да. Бірақ сіздер сол кезде өздеріңізді жақсы қылып шығарасыздар да. А мында үміткер дәл сондай қылып айтып отса, сіздер бүкіл кінәні үміткерге артып отырсыздар. Бұл жерде кем дегенде мен үміткерді қолдап кетейінші, өйткені бұл кісі күнделікті эфирде отырған адам емес. Күні кеше ғана келді және бүгін бірден айтып қойғаны бәлкім қателік болған шығар. Бірақ бұл кісі әлі төселмеді ғой эфирге. Шындық үшін қаншалықты жазғырған дұрыс. Мазақ болғандай болып қалды. Жоқ, мазақ болған ештеңе жоқ. Диана ханым, мен ойлап отқаным қазір. Диана әлінге дейін жасын тия алмай отыр да. Соған қарағанда сезім емес, бірақ ішінен бір ұшқын пайда болған сияқты. Ұнату. Иә. Өйткені кешелі біз бәріміз айтып отырмыз ғой. Осы жігіт жақсы, комментарийді жазып отыр мысалы. Осы жігіттен айырылып қама деген сияқты. Диана да бүгін өзі айтып отыр да мысалы. Осы жігіттен айырылып қама деп маған айтты деген сияқты. Бір басының ішінде өзі бір план құрастырып тастаған сияқты. Ана жігітпен уже түнде ұйықтап атып, уже үйленіп кеткен сияқты, по-моему, уже өзінің ойы бойынша. Содан кейін әлімге дейін жасын тия алмай отқаны сол. Жарайды, бұл жерде енді талқылайтын мәселе, Диана мен таныстық тоқтады. Ал Іңкәр жарнамаға кетпес бұрын, маған аяғына нық тұрған ер азамат керек, Дидар тым жас мен үшін деді. Бұны не істейміз енді? Іңкәрдің өзінен сұрап көрейік. Іңкәр, аяғына нық тұрған жігіттер қазір нешеде? Сіз үшін. Аяғына нық тұрған деген мен ойламаймын, жасына қарай деп. Просто мен айтқым келгені, жігіт жас болады, ойы да жас бола ма деп. Бірақ мен қазір бұл жігіттің маған деген танысу несін қабыл алып, таныссам бола ма? Енді бағанағы Іңкәрдің пікірі, өйткені ортада Диана отырғаннан кейін болды деп есептей, қыз ретінде бір сыйлағаны құрбысын. Ал енді Диана орнына жайғасқаннан кейін пікір автоматты түрде түрленіп өзгеріп жатыр. Оны да түсінуге болады. Бірақ сіз дайынсыз ба сонда танысып көруге? Егер уәдесінде тұрса, кездесуге шақырып, сол кездесуді болдырса. Сөзінде тұратын жігіт бол. Жігітсің ба? Әрине, өз сөзінде тұра алатын жігітпін. Айтқанын істеймін ғой. Іңкәрға жағу негізінде мен сізге құпия ретінде айтайын, өте қиын. Жағып қойдым деп ойлаймын мен зары. Мәссаған. Бір күн бұрын. Онда көрейік, танысып. Келіңіз. Сұрақ. Іңкәрға сұрақ қойым келіп тұр да, енді Іңкәр бауырым, Дидар бауырымыз келді ғой. Дианаға келді, содан кейін Дианадан саған секірді. Болашақта мына жерде басқа қатысушы қыздарға секіріп кетеді деген қорқыныш жоқ па сенде? Жоқ, мен өзіме сенімдімін. Олжас, кезінде сіз де бір емес екі бірдей қатысушының арасында қалған едіңіз. Мен Диана ханым, менде вообще басқа ситуация ғой. Енді ұқсас. Ұқсас, иә, бірақ ұқсас. Айнұр, Диана ханым, мен жаңа Іңкәрді естіп отырмын да, и негізі ол информацияны шығармайын ба деп ойладым. Жаңа айтты ғой, нық орнында тұрды, тұратын жігіт деп сөйтіп айтқан кезде я удивилась, мен ойлағам неге жоқ деп отыр басында деп. И ойладым да, маған келген информацияға байланысты солай жоқ деп айтты ма деп. Бірақ қазір мына жерге келіп отырғанды мүлдем түсінбеймін. Өткен маған көп информациялар келді, то что Іңкәр сыртта сыртта ма іште ма, әйтеуір бір ұлмен сөйлесіп жүр деген. Ол мен емес. Жасы примерно 26-дан 28 ба 29 жас аралығында бір жігітпен сөйлесіп жүр деген. Жоқ, нақты дәлелімен бар ма сіздерде? Иә, бар. Менде суреті прям өз көзіңізбен көріп, немесе дауысын естіп. Жоқ, дауыс емес, бірақ нақты ол дәлел, ол факт. Мен оны қарадым көп. Осы эфирдің алдында болған жағдайларға қарап, мен бес факта сөйлеймін. Жарайды, скриншот, енді сообщениелерді. Иә, бар деп тұрмын ғой. Құдай ау, не болды? Мен сізге айтып тұрмын ғой, менде чисті факт болғаннан кейін мен айтып тұрмын ол затты. Бірақ бізге ондай ақпарат келмеді.
редакцияны. Мына жерде көп қатысушыларға келді ғой деймін ол ақпарат. Өткен мен кеше ма сондай уақытқа келді. Мен өзім уақытым болмады. Қарауға содан кейін мен бүгін таңертең как раз қарадым да и естідім. Кешіріңіз, Айнұр ғой, я сіздің есіміңіз. Біз ренжімеңіз енді бүйтіп айтып жатқаным. Енді Диана сіздің құрбыңыз ғой, мен оны білем. Алдыңғы эфирде сіздер бірге тұратындарыңызды. Может, Диана енді мен Инкармен танысып жатқаннан кейін, сол Диананың көңіл түскенін көргеннен кейін, сіз енді Инкарға қарсы шабуыл жасайсыз. Дидар мен андай адамын да. Мен могу дружбу от всего отличить, это бір. Бағана сізді мен қорғап, наоборот, Дианаға ұрсып бердім. Егер де мен Диана досты болсам, мен Диананы жақтайтын едім. Сіз соны галочка қылып, өзіңізде тұртып алыңыз. Ол бір. Екіншіден мен айтып тұрмын ғой, без факта мен сөйлемеймін деп. Ал сізден басқа қай қатысушыға бұл ақпарат келді? Диана ханым, негізі ол ақпарат маған да келген. Бірақ та мен ол сообщениені директқа келеді ғой инстаграмда. Сол жерде келген сообщениені просто мен оқыдым, бірақ та жауап қайтарған жоқпын. Ол жерден андай ақпарат болды. Сіздің танысыңыз Аудим Инкар, сенің танысың қарсы. Абылайынан жазды, мен Инкарды танимын, оның сыртта сөйлесіп жүрген бір жігіті бар, 28 жасар деген сияқты ақпарат келді. Осы ақпаратты айтыңызшы, ол алдап жүр жобаны деген хат келді. Бірақ мен жауап берген жоқпын, ешқандай дәлел ешнәрсе сұраған жоқпын, просто маған сондай ақпарат келді. Просто мен ойлаймын да, енді шөп соқпаса, жел тұрмаса, шөптің басы просто қозғалмайды деп ойлаймын. Мына жерде Зухра ханымға ақпарат келгіш екен, енді осы жердің бір почтальон Печкина болды ау деймін. Жоқ, халықтың қанша мың мнениесі бар ғой? Иә, негізі Диана ханым 16 миллион мнениені тыңдады. Андай сообщениелер келе береді бізге де, анау бүйтіп жатыр, мынау сөйтіп, бірақ енді әр нәрсеге сене берсек, бірақ енді біз неміз қалады деймін да, мына жерде әр нәрсеге сеніп, мына жерде айта берсек, әп-әдемі таныстық болып жатыр. Бір керемет. Енді басты. Бұл жағдайда неге Инкар үнсіз деген сұрақ? Инкар, Айнұрдың Зухра ханымның айтып отырғаны рас па? Жоқ, мен ешқандай жігітпен сөйлесіп жүрген жоқпын. Ешқандай жігіт жоқ. Мен өмірімде жігітпен жүрген емес. Егер мен сөйлесетін болсам, ол жігітпен, мен ол жігітті осына шақырып, мен ол жігітпен или жобадан шығып, ол жігітпен жүретін едім. Ол жігіттің маған серьезный бір намерениесі болса, бір жоқ, понимаешь, Инкар, сен мына жерде түсінбей тұрсың да, ол информация жайдан жай келмейді. Жай бір жерде бір сені көріп қалған емес, кәдімгідей по факту қойылған, сен ол жігіттің жасын айтқан, сөйлесіп жүргендерінді айтқан, о чем вы разговаривали, бәрі айтылған да, ол жайдан жай келмейді. И мен ойымша ол информацияны сен сөйлесіп жүрген жігіттің әдейі жіберді деп. Типа басқа үміткерлерді неге қабылдап отыр деген қызғаныш ретінде жіберіп отыр дейді. Сен қазір бір аспанда жүрсің да, ойбай мен ешкіммен сөйлеспей жүрмін деген сияқты. Сен қазір ойланып ал, возможно, сенде біреу бар все-таки сөйлесіп жүрген. Жоқ, Диана ханым, қазір Айнұр айтып жатыр, возможно, сенің жігіттің деп ше, жаңа сөйлесіп жүрген да, ол жіберген адамның жаңағыдай суреті бірдеңелері бар ма? Бәрі бар. Кәдімгі өз аккаунт па, әлде фейк па? Фейк, иә. Жоқ, өз аккаунт емес, фейк. Бірақ ол жақта Инкардың да аккаунтын фейк қылып жасаңсаң да болады ғой. Жоқ, былай ғой, сурет жіберілген кезде өшіріп тастайды ғой анау нелерін, сондайын өшіріп тастап жіберілген ғой фейктан, бірақ көрсетіліп өшіріп тастап жіберілген. Мен мына жерде айтқым келіп отыр да, мен қада жобаға келген кезде Айнұрдың тарапынан маған жала болған, и қазір де сол жалапты мен тағы да көріп отырмын. Сен мені көре алмайсың, бірдеңе ала алмай жүрсің ба? Ойбай, Инкар, мен деген уже все, ол ситуацияны давно отпустила, туфлиларымды жуып алғаннан кейін бітті ғой, жабылды ғой ол. Айнұр, біз сізге қазір неге сенбей отырмыз, өйткені бұндай осыған ұқсас ақпараттардың барлығы бірінші кезекте редакцияның ұялы телефонына келеді. Бірақ қазір де редакторлар айтып жатыр, бұған ұқсас ақпарат бізде жоқ. Сіз қазір дәлел ретінде Инкарға, я болмаса Инкардың үміткеріне қазіргі бұл ақпаратты көрсете аласыз ба? Я телефонын берсе көрсете аламын. Онда сізді сыртқа шығарып салсақ. Куршет та жоқ па екен деймін. Куршет та жоқ па екен? Диана ханым. Ау. Болам айтсам. Дидарды қолдап кеттің деп тұрды осы жерде. Қанша барлығы Инкарды жамандап отса да, негізінде уже қызығушылығы кәдімгідей бар да Дидардың. Жоқ, қайсы дәлелі бар ма деп. Шынымен де сосынандай болып тұр да, ол Дидарға дейін болды ғой. Дидар бүгін айтып, бүгін танысып отыр ғой. Инкардың өткен өміріне мән бермей отыр да, қолдап сол. Алдыңғы эфирде айтады ғой, мен өткен қызықтырмайды мен. Болашақта мен жанымда қандай адам болады, сол сөйтіп қабылдаймын да мен адам. Дұрыс. Диана ханым айтады ғой, сыртта сөйлесіп жүрген жігіттері бар деп, ол жігіттерінде де намыс бар шығар деймін да, біраз ойланып сөйлесеңдерші. Ол жігіт мына жерде үміткер қабылдатқыз қойып, ол қызын отырғызбайды ешқандай жігіт.
Диана ханым, сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіз. Қалай, сіз неге көңіл күйіңіз жоқ сіздің Индира ханым? А, жоқ, нормально, жақсы. Просто жаңа мына ситуация ұнамады. Өйткені Диана жылап қалды, не үшін жылағанын оны түсінбедім. Өйткені өзі де қаншама жігіттің бетін қайтарды дегендей, ода тұрғанда ол қанша жігіттің бетін қайтарғанда жігіттер жылап шығып кеткен жоқ қой бұл жерден. Сол үшін жылама Диана. Ода тұрған ештеңе жоқ, ол шындығын айтты өзінің, өзін сезімін білдіріп жатыр. Ол да бір шындықтың бір түрі деп айтамын. Сосын кімге Іңкәрға мен бір жігітпен сыртта кездесіп жүр дегенге сенбеймін. Мүмкін сөйлескен де шығар, болады ғой. Қаншама қыздарға жігіттерге танысайық дегенде біз үндемейміз ғой, жауап бермейміз даже кейде болады сондайлар. Сол үшін мен айтқым келетін мына жігітке. Сіз баста келген кезде Дианаға ұнатып келдіңіз, я түсінемін, бірақ Іңкәрді таңдап отқанға таң қалып отырмын да, өйткені сіз мүлдем басқа тұлғасыз, тек жаңа позитив жақтан екеуіңіз ұқсастықты өзіңіз байқап отқан шығарсыз, бірақ рухани жақтан екеуіңіз екітүрлісіз. Не үшін? Өйткені сіз өміріңізге мынандай адамды іздейсіз, мынандай әйелді ұстаздан сұрағанда қандай әйелді тапсам екен деген кезде қиыншылыққа да жақсылыққа да көнетін, шөлдеген кезде де аштыққа да көнетін, жамандыққа да көнетін әйелді іздеймін деген ер азаматтың бірісіз. Бірақ бұл ондай әйел азаматтың қатарына жатпайды. Бұл сіздің аштығыңызға да шөлдігіңізге де көнбейді. Сол үшін сіз қателікті осы жерде кішкене қателесіп отырсыз. Кешірім сұраймын. Баста таңдаған кезде кішкене ойланып келу керек еді. Енді адам тарапына прям үйтіп қатты ауыр сөздер айтудың қажеті жоқ. Бірінші Моля, Индира ханым мына жерде енді мен айтайын деген ойда емес, мен өз пікірімді білдіре кетейін. Адамға қандай отношение жасасаң, дәл сондай отношение өзіңе қайтарылады дейді да. Егер сен адамға өзіңнің сыйластығыңды, өзіңнің қамқорлығыңды бәрін көрсетсең, ол адам неге саған тура сондай қып қайтармасқа? Неге саған? Индира ханым, мына жерде мен сізге айта кетейін, сіздің сөзіңізбен мен келіспеймін. Мына жерде гадалка көріп кел деп өзіңіз көп алып, мына жерде Іңкәрді түсірудің қажеті жоқ. Либо сіз, сізге үміткер келмегендіктен сіз Іңкәрді көре алмай қазір тиісіп отырсыз. Және де сізге жаңа сіз алдында ренжіп жатсыз ғой, мен алдында эфирде көрген бір ата келді деп. Енді өзіңіз бір мәсі киіп алғансыз ба, бір қызық-қызық кинесіз, ата келмегенде кім келе сізге? Мөлдір, менің оны мәсі. Осындай психологтарға кесірінен психолог көреміз натурай. Мөлдір, мына жерде сен кішкене артық кетіп қалдың. Жұрттың мәсісінде, жұрттың киіміңде сенің шаруаң болмасын. Сен өзіңнің киіміңді бірінші дұрыстап ал, сосын барып кішкене үлкен-үлкенді сыйла. Өйтіп мына жерде шапшып отырып, анауған адвокат болып, мынаған адвокат болып жақтаудың қажеті жоқ. Қосылайық жобасы ортада Іңкәр және Іңкәрдің су жаңа үміткері Дидар мырза, бірақ әңгіме дәл қазір бұл жайлы қозғалмайтын көрінеді, өйткені жарнама барысында тағы да қыздар арасында дау туындады. Бұл жолы кім десеңіздер, Мөлдір ханым және біздің Зухра ханым. Кімді, нені бөлісе алмай қалды? Ол жерде болған Олжас, қателеспесем, Күнпатша, Бекзат ағырке. Тағы да не болды біздің аруларға? Я, Диан хан, ол жерде мен болдым да. Просто бағана Зухра өз пікірін айтты да, сол жерде Мөлдір сразу бір кірсе кетті. Сол мен түсінбедім. Жалпы ойлаймын да мен, біздің де арамызға кеше түскісі келді. Және де Зухра сөйлеп қалса, сразу артынан сөйлеп қалады. Индира ханым да сөйлеп қалса, сөйлеп қалады. Сол мен ойлаймын мен. Мөлдір бір анандай адамдарды өзі бір таңдап жүр, көрінгісі келіп жүрген сияқты да, сөйлейтін адамдарға қарай қарсы шығып артынан сөйлеп қалады да сразу. Диана хан, мен айтып жіберейін жаңа, енді Мөлдір мына жерде айтып жатыр ғой, жаңа мәсі кидің, ата келдің дейді да. Мөлдір, мен сенімен даже спорласқым да келмейді, өйткені сен маған тең де емессің. Сен темір болсаң, өзіңді қатайып ұстап отырсың ғой темірдей, мен көмірмін. Сенің қалай да мен сені ертемін, ол қолымнан келеді. Бірақ Мөлдірге айтқым келетіні, адам кішкене өзінің жүрегінің сүйкімділігіне қарады. Сүйкімсіздігі соншалық өзінің қандай екенін мына жерде көрсетіп қалды. Хотя мен осы уақытқа шейін сен ана жер ортаға шыққанда мен сен туралы, сенің жеке басың туралы ешнәрсе қозғамаған болатын. Бірақ енді қазір көзім жетіп отыр. Осы жерде отырып алып, әр жігітті шақтырып, еще оларға өзіңнің қылықтарыңды көрсетіп қойып, білмеймін енді мен. Бірінші рет мынандай психологты көріп отырмын, сен сияқты психологты. Жоқ, мына жерде ше, біреулеріне энергетиканы сезеді, біреулерің психолог деген сайын екеулері не үшін келгенін ұмытып қалған сияқты мына жерде. Барлығын шорт кесіп сөйлейді да, мынандай деп. Сендер бұл жерде отырсыңдар, тек қана өздерінің ойларыңды айту өлерің керек та. Ванға құсамай кішкене, болашақты болжамай, орындарыңды білсеңдер. Ағерке, мен сенімен келісемін толықтай да, мына ситуацияда мен я себя здесь в грудь не бью, мен психологпын, осындай мындай деп жатқан жоқпын. Керісінше бұл жерде Индира ханым өзіне клиент жинау мақсатында ма жаңағы психология деген ол ғылым ғой,
ол наука, он опровергает это, өзін көрсетіп қалып, клиент жана гадалка, ол клиент жина отырсыз. Изначально сіз ма өте көп сен психологсың, андайсың, мындайсың деп, өте андай қарама қайшы пікір айтып жатсың, мына жерде мені іріткі саласың, өсек айтасың деп, да? Негізі сіз мені олай не істей алмайсыз, вы не можете опровергнуть науку. Ол рас, жана Құдайға серік қосқан. Мен айтып болған жоқпын әлі, Индира ханым, мен сізді до конца тыңдадым. Бұл жерде маған қара күйе жағудың қажеті жоқ, балаларға қылық көрсетіп жатсыз деп. Я понимаю, вы, наверное, хотите заработать, жана гадалка болып, да? Но маған қара күйе жағудың қажеті жоқ. Гадалка дейтінде, мен бұл жерде бір карта ашып отқан көрпедім. Мен любой адамның кірген кезде іс қимылына қараймын. Қалай отырысына, қай жаққа қарап сөйлеп жатқанына қараймын. А сен бұл жерде гадалка деп көп айтпай қой, мөлдір. Мен бұл жерде психологтын деп те айтқан жоқпын. Менің ол өзімнің тума қасиетім сондай, бұрыннан бала кезден. Дәл қазір шұғыл түрде кешірім сұраймын, Индира ханым, студияда қоңырау. Алло, қайырлы күн, сіз қосылайықтың байланысындасыз. Алло. Саламатсыз ба? Қайырлы күн, амансыз ба? Мен Ақтөбе қаласынан хабарласып тұрмын, атым Гүлнар. Гүлнар ханым, қуаныштымын. Мына мөлдірдім деген өзі де сөзі де сондай тартымсыз. Ол деген айналасындағы адамдардың намысына тиіп сөйлеп тұр. Адамдардың намысына тиіп сөйлеп тұр. Беті қандай салқын болса, көңілі де сондай салқын. Ол Зухраға тіпті жақындамасын. Зухра сондай тәртіпті екі неде қатысып отыр. Айналасындағы жігіттермен де дос, қыздармен де өте шындықты айтады. Енді Индираға келетін болсам, Индира деген өте жақсы. Біздер деген сол үшін Индира мен Зухра үшін қарап отырамыз, сонау Ақтөбеден. Мына кім мөлдір келгелі жан жағына тиісіп, адамдардың берекетін ала бастады. Соған бір шара қолдануға болмай ма? Қандай шара? Осындай сүйкімді тұр, рахмет жаным саған. Иә, әлі де осындай сыйластығыңды ұстап отыр. Отыр. Рахмет сіздерге. Сізге де рахмет, Гүлнар ханым, Ақтөбеге жалынды сәлем. Ауыр пікір болды. Ауыр пікір тек қана қатысушылардың тарапынан емес, енді көрерменнен де келіп жатыр. Сосын тағы да айтып жіберейін, Диана ханым, мына жерде жаңа Іңкәрді төмен түсірдің деп айтты да, мен Іңкәрді төмен түсірген жоқпын. Іңкәрдің талабын біле тұра айттым бұл жерде. Просто ер азамат, қиындықты көріп өскен ер азамат, оны мен көріп отырмын. Сондай өзінің еңбегімен, таза еңбегімен көтеріліп жатқан ер азамат. Егер бұл чисто случайно етем, мысалы, құлап қалатын жағдай, өмір сындырып жіберуі мүмкін ғой ер азаматты. Сол кезде қайтадан бұған поддержка беретін, қайтадан нық тұруына қасында сондай әйел азамат болу керек. Сол үшін айттым. Жоқ, бұл жерде мен Іңкәрді төмен түсірген жоқпын. Көріп отырсыз. Неге сияқты, неге андай деп сөйлемейсің? Неге сіз? Ақерке, сен өзің пікіріңді айтқан кезде сен солай сөйлейді екенсің деп мен саған еш уақыт айтқан емеспін, Ақерке. Осы уақытқа дейін мен бірақ өзің пікірімді солай сөйлейтінімді білесің сен. Аружан ханым, просто неге Іңкәр айтады маған жаңағыдай нық тұрған жігіт керек деген сияқты. Себебінде Іңкәрді анасы, я қателеспесем, өзі ғана тәрбиелеген, Іңкәрді өзі қиындық көрген анасымен бірге, сол себепті сол қиындықты қазір жену үшін ол аяғына нық тұрған жігітті іздейді. Ол не хочет, чтоб сол мамасының судьбасын опять же повторить еткісі келмейді. Соны ол түсіндіргісі келеді сіздерге. А бұл жерде оны ой папик керек, нау керек деп үйтіп қатты айтудың қажеті жоқ. 18-дегі қыз әлі кішкене уақыт өткен соң мүмкін нақтақ пікірлерді неткеннен кейін өз ақылға салып жөндейтін шығар. Жоқ, енді Аружан қарашы, аяғына қойды. Қанша жерде нық тұрған ер азамат болса да, вдруг сол аяғынан құлап қалсаш, сонда бір банкротқа бірдеңе кіріп кеткен кезде не істейді сонда? Сол кезде тастап кетіп қала ма? Маған басқа бір аяғына нық тұрған жігіт керек деп. Негізі біз дәл қазір бір Іңкәрдің ту сыртынан сен төзімсізсің, сен шыдамсызсың деп бір тон пішіп отырмыз да, бірақ бәрібір жаспен, тәжірибемен өмір барлығын өзі реттейді, өзі үйретеді, төзуге де, көнуге де, шыдауға да, егер адамды шын сүйіп қалса деп ойлаймын мен. Білмеймін, дәл қазір біз диагноз құрып жатырмыз да, Іңкәр еш нәрсеге шыдамайды, тек қана балқып шалқып өмір сүру керек. Сондай ғана ер азамат болса, Іңкәр бақытты болады деп. Болашаққа қатты. Яна ханым, айтсам болады ма? Я сізбен толық келісем. Мына жерде просто мөлдір жайлы пікірге кішкене келіспей отырмын да. Қараңыздаршы, біз енді мына жерде барлығымыз бірге отырған адамбыз, дұрыс па? Бізде кішкене кей жағдайда біз объективті пікірді айтудың орнына кей жағдайда мынау менің досым, мынау менің жақыным деп кей жағдайда сол ситуацияға тік қарай алмаймыз. Ал мөлдір болса, ол жаңадан келген қыз, оның өзіндік, например, сырттай бақылап жүрген адамдары бар и все, ол жай ғана не көрді соны айтады. Сондықтан да мына көрермен тарапынан кешіріңіз, енді өте ауыр айтылған сияқты менің ойымша.
Ал сіз Индира ханымға, сіз 70 жастағы ер азаматқа лайықсыз, өйткен аяғыңызда мәсі бар деген пікірге қалай қарайсыз? Жоқ, өте, оған өте келіспеймін, Дана ханым. Енді мөлдір бәлкім енді кішкене болады ғой, енді жаңа адам болғаннан кейін может заявить о себе хочет, білмеймін, бірақ Индира ханым жайлы және де Индира ханым жағына ондай пікір айтылуын мен қаламаймын. Өйткені мен Индира ханымның жасын әрдайым да сыйлаймын. Бұл жерде Ванга көріп кел дегенде адамдарға да барлығына айтамын, ничего себе, бұл кісі бізден көп көрген, бізден көп жүрген және де бізден үлкен. Сондықтан да сыйластықпен қарауларыңызды сұраймын. Қайта мәсіде тұрған еш нәрсе жоқ деп ойлаймын, тәні саны жылтырап жүрген жоқ Индира ханымның. Оған да бір шүкір. Мәсі біздің ұлттық аяқ киіміміз, осыны ұмытпайық. Гүлназым, осыған қатысты айтсам бола ма? Өтініш өз басымнан, Іңкәр, аяғыңызды түсіріп отыра аласыз ба? Мен былайынша да айтып отырмын негізі, бірақ естімей жатыр ма или естімеген сияқты келіп танытып отырсыз ба? Ал бұл жағдайда енді білмеймін. Жігіттер айтса мен үндемес едім. Бірақ қыз қызға айтқаны бір білмеймін. Сәл ерсілеу көрінеді маған бәрібір. Бұл жай ғана менің өзімнің бір өтінішім болды ғой қыз тарапымнан. Енді қыздар бір кей жағдайда сіздер әдейі барлығын түсініп тұрып, көріп тұрып өздеріңізге артық ұпай жинағандай боласыз да. Жарнама кезінде Іңкәрға келіңіздер, айтыңыздар. Өйткені қайта-қайта ер азаматтар да айтады, қыздар да айта берсе, Іңкәр әдейі қасақана жас болғаннан кейін бізге ерегесе отырып, күннен күнге етегін қысқартатын сияқты негізі. Жоқ, мен Іңкәрдің өзіне просто бағана ар жақта киініп жатқан кезде де өзімнің өтінішімді айтқанмын және таңдау да қойып берген болатынмын, ұзын көйлек берілді. И осыны кие аласың ба деген сияқты айтқанда өзі барып қысқа киіп алғаннан кейін. Ондай әңгіме болған жоқ, Гүлназым, өтірік айта бермеші. Сен айтқанда жосын, сен Іңкәр, сен хотя бы мынаяққа келіп Іңкәр бүйтіп не істесең де болады. Жоқ, айтып жатырмын ғой, осыға сіз көрмей отырсыз. Жоқ, жоқ, сен маған ештеңе көрсеткен жоқсың. Диана ханым, негізі сөзіңіз өте орынды. Қаншама жаман пікір айтылып жатса да өзінің адресіне үндемей ғана күліп отыр да, шыдам төзімсіз деп жатыр. Шыдамдығыңыз міне осындай болады ғой негізі. Әйтпесе қазір бір қыздың бетіне бірдеңке деп айтқасаң бол, он сөз айтады, бетің тірісе қан шықпайды дейді. Неше түрлі айтпайды, ер азаматты сыйламайды, например. Іңкәр ер азаматты сыйлай білет, тыңдай білет дейді. Иә, Бексұлтан мырза. Диана ханым, жаңа мында айтылып жатыр ғой, аяғынан нық тұрған азаматты іздейді деп қыздар. Жаңағы Аружанның пікіріне қарсы пікір айтқым келіп тұр. Жалпы қиындық көрген қыздардың барлығы сол ата-анасының тағдырын қайталамайын деп сондай бай жігіттерді іздеп жатыр да. Мен айтқым келеді, керісінше балапан ұядан не көрсе, ұшқанда соны іледі дейді. Егер де ата-анасының тарапынан сондай бір өмірге деген қызығушылығы артып, ата-анасының сондай қиналып өскен көрген қыз керісінше сондай бір жағдайға түсіп қалса, ер азаматына поддержка береді деп ойлаймын. Дәл қазір байланыста біздің тағы да бір тұрақты көрермен тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн, қосылайықтың байланысындасыз. Алло, теледидардың дауысын басасыз ба? Өтініш. Алло, алло, амансыз ба? Теледидардың дауысын басып басқа бөлмеге барсаңыз күшті болатын еді. Алло. Иә, иә. Саламатсыз ба, Диана ханым? Қайырлы күн, амансыз ба? Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Рахмет, үлкен сізге де. Мен сіздердің бағдарламаларыңызды күнде көремін. Тамаша, рахмет. Жақсы көремін. Мына отырған қазір көріп отырмын. Мен мына мөлдір жақтан кішкене бір ұсыныс айтатын едім. Мөлдір өте инабатты, тәртіпті қыз. Мөлдірдің жақсы жағы көп. Жаңағы ошибкасыз адам болмайды ғой. Дұрыс, дұрыс. Мөлдірді жақтағым келіп тұр. Мөлдір өзіні жақсы істей алатын, тәртіпті, инабатты қыз деп айтамын. Рахмет, үлкен. Кім, Индира ханым, артық әңгіме мөлдір жағына айтпай ақ қойса екен деп тілеймін. Өйткені мөлдір жаңағы не қыз енді қосылып жатқан. Әлі көп нәрсені үйренеді сол жерде отырып деп мөлдір жақты жақтағым деп отыр мен. Ол да рас. Көп-көп рахмет хабарласқаныңызға. Енді айта кетейін, ұялы телефондағы, тіпті үлкен телефонымыздағы барлық қоңыраулар екіге бөлініп жатыр. Бірі бір психологымызды қолдап жатса, екіншіміз тағы да Индира ханымды қолдап жатыр. Диана ханым, мен бірнеше айтайыншы, сіз сұрап өттіңіз ғой, сыртта болған случай жайында ше, мен сол жерде тұрдым. Негізі мен бұл жерде мөлдірді жақтап отқан жоқпын, бірақ именно Зухра мен басқа қыздармен сондай нәрсе жиі болды. Неге деймін да, бұл жерде бәлкім Зухраның кінәсі бар ма? Зухра мен күнпатшаның арасында болды, потом Айдана мен Зухра, потом енді мөлдір мен Зухра. Мен Зухраның мөлдірге қара айтқан сөздерін біразында естідім. Артық там төбелеске шақыратын сөздер де болды ол жерде. Неге именно Зухра? Зухра, бәлкім сен осы жерде айтылған пікірлерді көтере алмайсың. Шынымен өзің айтпақшы, сен зазвездилась, может.
Енді қараңыз, Диана ханым, мен осы жерде тағы да бір нәрсе айтып өтейінші. Мына жерде мен мына жамда отырып алған Бекзат, бір пікір айтсан, қоя сал. Мен бұл сөзді специально айтып отырмын да, қазір Бекзаттың реакциясын көрінгі отыр да, қазір маған точно Бекзат қарсы шығады. Көрейік ал. Менің реакциямды көргісі келіп тұр екен, көр дұрыс айтасың, қарсы шығамын, себебі мен келіспеймін. Ол жерде просто мен болдым, мен нақты екеуін ортасында тұрдым, төбелес болып кетпесін деп қарамарсы олжас тұрды, ол да соны бүйтіп сақ қаламыз деп тұрдық. Ол жерде былай болды, былай айтасың, неге Зухрамен ғана бола береді деп. Себебі Зухраны көпсі көре алмайды, Зухраны барлық көремені көп. Кіммен ұрсу керек екені барлығы білет. Неге басқа қыздармен де ұрыспайсыздар, басқа қыздар жаман пікір айтса да қоя саласыздар. Зухра бір ситуацияға байланысты айтқан сразу артынан сөйлеп қалсын. Жоқ, Диана ханым айтып кетті. Жоқ, осы жерде көре алмаушылық деген сөз қалай? Барлығының шашы бар, аяғы бар, көзі бар, барлығы әдемі қыздар. Неге біз Зухраны көре алмауымыз керек? Бұл жерде тек Зухра пікір көтере алмайды деп ойлаймын. Например, Мөлдірдің тарапынан бізге де сондай пікір айтылады. Біз Мөлдірге ондай ответ қайтармаймыз. Жоқ, дау не үшін басталды, ақерке? На жерде Мөлдір Зухраға қарай пікір айтты, оны Зухра көтермей осы орында отырып. Жоқ, жоқ, ақерке, басына да қасына да олай болған жоқ. Негізінде Жаңа ханым бағана пікір білдірді ғой, жаңа Зухра. Мөлдірден сұрайық, я Мөлдір мен Зухра ханым сөйлесін бұл жолы. Негізі мен жаңа мына жерде да өзім пікірімді айтып жатырмын ғой, и Зухра ханым тарапынан маған мына жерде боқтық сөздер кетті, мен үндеген жоқпын. Эфир барысында. Ең басында я. Жаңа жарнамаға шыққан кезде тоже маған аузына келген енді бар ғой, аузына ақ ит кіріп көк ит шықты. Мен айттым, мен төбелеспеймін дедім. Мөлдір деді, сен маған қарсы пікір айтпа, мен де саған айтпаймын, потому что біз төбелесіп қаламыз дейді. Мен айттым, мен төбелесетін қыздардың қатарында емеспін, мен мына жерге келген жаңадан келген қатысушымын. Мен нені қалай көрдім солай айтып жатырмын. Мүмкін мына жерде мені жаңағыдай кішкене жаңа новыйдан келгенсің, жаңа дедовщина деген жер болады ғой любой жерде. Может хотят меня загасить, я не знаю, но не болса да кім не айтса да мнений тысячи, олар әртүрлі болады. Мен өзімнің мнениемді всегда айтамын, маған кім не десе де не сөйлесе де маған бәрібір. Сонда араларыңыздағы дау сол бір почтальон Печкин деген сөз үшін шықты ма? Иә. Зухра ханым, сол сізді қатты ашуландырды ма? Диана ханым, ол мәселе ғана емес қой. Алдынан бері көрушілер, иә, осы жерде Айдан әкеміз ортамызға да от салып бастады. Каждая ситуацияға байланысты бір әйтеуір маған тисіп, шымшып, тисіп сөйлеп қалады, тисіп сөйлеп қалады. Мен айттым оған, Мөлдір, пожалуйста, сен маған вообще пікір айтпай ақ қой дедім. Нейтралитет деген болады ғой. Адамдардың ортасында бір-бірін, допустим, ол мені енді ұнатпайды екен, мен де оған деген просто анандай ситуация болды да, Диана ханым, былтыр үміткер болып келген еді ғой Мөлдір. Содан кейін енді өзінің бір жұмысы бар, психология деген, содан кейін маған инстаграм желісінде жазды. Маған жарнама жасап берші деп. Мен жаздым, к сожалению, саған жасай алмаймын деп жазған едім былтыр. Одан кейін біраз уақыт өткеннен кейін маған подписана болды бұл қыз. И постоянно маған бір поддержка жаса, бір күлімсіреп өтірік жылмаңдап маған подружки набивалась. Сондай мен даже перепискаларды көрсе аламын, действительно солай өтірік отыра. Мен алдынан бері жарайды маған жазып жүрді ғой деген сияқты, мен оған жылы қабақ танытып алдында эфирде болған ситуациясын айтып, күйеуімен болған, мен оның поддержка бердім, иә. Бірақ та мен одан кейін байқадым оның тарапына маған деген бір өшпенділікті, или бір арзан хайп қуалады ма білмеймін, әйтеуір бір маған тесіп қалып өзін көрсетіп қалғысы келді ма білмеймін. Мен просто айттым, маған неприятно бұл қыз, и енді осындай ситуация болғаннан кейін ғана, и мен айттым, давай просто бір бірімізге деген пікір айтпай ақ қояйықшы дедім. Жоқ, мен айтам, сен не сөз көтере алмайсың ба дейді. Просто маған сенің айтқан пікірің ұнамайды дедім. Каждый сөздің, каждый бочке затычка дейді ғой, сондай. Бірақ енді бұл жерде әркім бір-біріне пікір айтуға құқылы ғой. Өйткені сіздер 4 сағат бірге отырасыздар. Сіз Мөлдірге айтпасаңыз, Нұрсұлтан Күнпатшаға айтпаса, Күнпатша Хуршетке айтпаса, онда бізде қандай пікірталас, қандай махаббат алаңы болады? Диана ханым, я мен оны түсінемін, бұл жерде барлығымыз бір-бірімізге пікір айтамыз ғой. Бірақ та менен сондай просьба болды маған. Қатты ұнамайды айтқан пікірлері, или объективно айтсын басқа пікір. Маған тисіп қалып, почтальон Печкин болмай отыршы деп, бұл тақырыпты бастаған мен емес, на то пошло. Неге ол маған ғана қарсы айтып жатыр? Диана ханым, бұл справедливо ма? Мысалы, Айнұр бастады, а ол маған именно айтып жатыр. Бұл жерде не көріп тұрмыз? Оның маған деген бір өшпенділігін көріп тұрмыз. Егер бұл өзі маған өшпенділік не үшін? Просто Диана ханым, мен енді менің ойымша, ол просто мені көре алмайды деп ойлаймын. Басқа қандай себеп болуы мүмкін? Ал маған жұлдыз болып кетті деп жатсыңдар. Жарайды, жұлдызбын, ал не істейсіңдер? Не істейсіңдер? Жарайды, солай жауап. Диана ханым, мен жоқ, мен жұлдыз емеспін, мен қарапайым сендер сияқты десем, жоқ, сен жұлдызсың дей береді маған. Мен жұлдыз болып жүрген қашан көрдіңдер, мен өзімше болып жүргенді, мен ондай ешқашан танытқан емеспін. Просто мен қыз балалармен араласпаймын и все. Мен подружка деген маған керек емес жобада.
мен былтырдан бері көзім жеткен подружкалардың қандай болатыны. Сол үшін мен тек ұл балалармен сөйлесем, болды. Аружан. Диана ханым, мына жерде мен айтып кетейінші, Зухра ханымға да, мықты прям ауыр-ауыр кетіп жатсында уже жаңағы, мен в подружке набивалась, там не знаю бір. Возомнила из себя, знаешь? Орешь, как деревенщина, пожалуйста. Успокойся. Қыздар, қазір қайтадан провокация, қайтадан ұрыс, қайтадан төбелес болып кететін сияқты. Бізде жарнама. Жігіттер, қыздарды ұстаңдар. Жарнамадан оралдық, бірақ Іңкәр студияда жоқ. Бір түрлі бізден қашты ма, үміткерден қорықты ма? Түсінбей қалдық, Дидар мырза. Жоқ, айта салайын, енді жаңа Бексұлтан сізге айтқым келіп тұр, сіздің ойыңызға. Енді қатты көңіліне де тиюі мүмкін жаңағы сіздің сөзіңіз. Яда не көрсе, ұшқанда соны көрсетеді деп айтып отырсыз. Ол неше түрлі ой алып келуі мүмкін да адамдарды. Семьясында сондай тәрбие берді ма не дегендей ойлар да келіп қалуы мүмкін. Сол себеп мен сізге қарсы бірдеңе айтайын дегенде емес, енді сіздің өзіңізде әпке қарындастарыңыз бар шығар. Сол себепті өзіңіз айтасыз, қазақ қызы ғой, қазақ қызы ғой, наоборот, намысын көтерейік, қорламайық бұл жерде деп. Айтып отқан сөзіңіз енді бір түрлі болып естілді өзіме, жарыс қылық кеп көрінді та. Дидар, сіз мен дұрыс түсінбеген сияқтысыз. Иә, негізі иә. Мен бұл жерде керісінше Іңкәрді қорғап кеттім бауырым. Мен айттым, балапан ұядан не көрсе, ұшқанда соны біледі. Яғни Аружан айтып отыр ғой, жаңа енді ата-анасы отбасында қиналып өссе, қыз бала өзіне керісінше жаңағы бай жігіттерді іздейді деп айтты ғой. Мен айттым да, жоқ, керісінше отбасында қиналып өскен қыздар ата-анасын көріп, солардан үлгі алып өседі деп айттым. Бұл жерде білмеймін енді сен қалай қабылдадың, бірақ мен басқаша айттым. Сіз иә, сәл дұрыс түсінбей қалған шығарсыз. Аружан, Бексұлтан аға, мен сөзімді айтып отырсыз ғой. Просто мен неге ол сөзді айттым? Себебінде ол Іңкәрдің өзінің аузынан шыққан сөз болатын. Мен өстіп қиыншылық көргеннен кейін, я не хочу соны мамам артынан повторять деген сияқтышы. Мен сол үшін айттым. Іңкәрді мына жерде отырып, сол сөзге шапалақ ұрды. Жаңағы ситуацияға орала кететін болсақ, Диана ханым, Зухра мен Мөлдір. Мөлдірдің арасындағы. Негізінде мен ойлаймын да, бұл жерде ешкім мысалы Зухраны көре алмай, қызғанып, бір нәрсе болып жатқан жоқ. Бұл жерде егер объективно қарайтын болсақ, Мөлдір алады да, шағып Зухраға удочка тастап қояды, Зухраның вспычивая екенін біледі, Зухра атылады и Мөлдір үндемей оны провокация жасап отырады да, просто. Мен айттым, болды, не істесеңдер, осы істеңдер, маған бәрібір, главное, я сказала дейді, болды. Зухраны ол нервысына тиетті, мен ойлаймын, бұл жерде көре алмаушылық емес, просто провокация. Білмеймін, бұл мен Мөлдір неге добиваться етіп жатқанын, бірақ олай негізі тиісіп шағып кетудің қажеті жоқ. Іңкәр, я жайғасыңыз. Нұрсұлтан. Енді Мөлдір мен Зухран арасындағы мәселеде мен бағана ортасында отырдым екеуінің. Жаңағындай Мөлдірдің тарапынан да бірінші қателік кетті. Ол енді жаңағындай почтальонды тискені. Бұл мәселенің негізінде Айнұр шығарды, ол Айнұрға айту керек еді, по идее. Ал жаңағындай Зухраның микрофонсыз Мөлдірге айтқан сөзі бір боқтау сөз айтты, ол да дұрыс емес. Сондықтан да бұл жерде отырған әр қатысушы пікірді сынды көтере білу керек. Егер көтере алмайтын болса, бұл жерде отырмау керек деп ойлаймын. Абзал Харди. Иә, мен ойлаймын, негізі Диана ханым, мынанікі дұрыс, мынанікі бұрыс деп екеуің де бөлмеймін. Уже мына жерге жетті қыздардың ұрыстары. Күнде бір екі қыз ұрыс дайындап отырады да, біреу бір ақылын қосып, біреу қоя салып білмейді. Неге күнде ұрысқандарын ұрысқан, ақылдарын қосып шамал бір кішірейіп біреуін кешірім сұрай салуды білмейсіңдер. Ертең бір тұрмысқа шығып, бір отбасы құрғанда күйеулеріңмен де осылай бажылдасып ұрсасыңдар ма әрқайсың? Иә, Диана ханым, мен Абзалды қолдап кеттім деп отыр. Бұл жерде кейбір қатысушылардың өзі екеуін татуластырудың орнына орталарына жаңағындай іріткі салып отырды. Екеуін ұрыстырып, одан сайын сен удочка тастап отырсың, сен үйтіп отырсың, сен бүйтіп отырсың деп екеуін бір бірін ұрыстырып отырды. Сондықтан да құрметті қатысушылар, одан да бір бірлерін ұрыстырып, екеуін екі түрлі пікір айтқанша екеуін татуластыруға тырысайық лучше. Айнұр студияға оралды, дәлелі бізге жіберілді, біз көрсетуге дайынбыз. Ал экранға назар аударыңыздар, Іңкәр кіммен сөйлесіп жүр екен? Гүлназым қос деген фейк. Іңкәр орнынан тұрып көрем деп шешті. Сендердегі Іңкәрдің сыртта жігіті бар. Жасы 27-28-де. Атын айта алмайым. Ол бәрін алдап жүр.
сен шындық айтасың ғой, айта Лайнур. Скоро ол ғыз жобадан кетеді, сурет фото жіберем дейді. Жіберіңіз, сосын сенуге болады деп Айнур жауап қатады. Бір рет қана көрсетілетін Инстаграм желісіндегі функция суретті жібереді. Айнур көріпті ашыпты, өйткені енді аша алмай отыр. Я Диана ханым осылай жіберді негізі. Ал ол суретті сіз ашқан екен, сіз ол жерде кімнің суреті? Диана ханым, мен білдім. Я ол жақта бір жігіттің суреті. Жігіт, екен бірге тұр ма? Жоқ, бір жігіттің жалғыз суреттері, неше түрлі суреттер. Инкардың, я, инкармен бірге сурет бар, но алыстан жасалынған сурет. Мен аштым ол фотоны, одан кейін жаңа бармайын ба сіздер? Мен оны негізі скриндап алмадым. Алмадыңыз? Неге? Оля, зачем дедім, Диана ханым? Кім? Жоқ, олай ғой, қараңыздар, былай. Қараймыз, қараймыз. Дуф, тұра тұрыңдаршы, дуф. В смысле, қай жылғы болсын? 95 жылғын. Жоқ, оны мен зачем деп ойламды, сон қайтып кірдім, құрсын керек болады деп, қайтып кірдім. Уже кірген кезде, акасам, нандай фото деп тұрады кен. Сосын мен оны скриндап, үлгірмедім. Но мен лично оны көрдім. Мен көрдім ол фото бар екен, и как раз ол үш фото жіберілген, үш фотода үнкармен бір сурет, и жігіттің өзінің отдельно суреттері. Кәдімгі былай WhatsApp-тан жіберілген, бағана айтылған сияқты сондай суреттер. Үнкар, және хаттың бірінде жуырда үнкар жобадан кетеді делінген. Ондай ой жоқ па сізде? Жоқ, ондай ойым жоқ пока что. Миске қатысып, аман есен сезонды бітіріп. Бұйыртып атса, өзімді жұпымды тапқым керет. Мен бұжыген мақсатын жұпымды. Менің бір ойлап тұрғаным, сол Гүлназым деген фейк аккаунт случайнасын досыңыз емес па, Айнур? Жоқ. Өткені неге сізге емінің жері отыр дейін, басқа қатушыларға емес? Потому что келді мен саған уверен айтам басқа қатушы. Я не знаю, почему они молчат. Мен айтпаймын олардың аттарын, оларға да келді дейм. Мен оны уверена болғаннан кейін айтпайтын едім. Потому что жоқ, мен айтпаймын, қазір өсекші деген тағы атаққа иленбеймін. Мен по факту сөйлемейтін адамын. Мен саған айтып тұрмын. Айнур, хорошо болды. Айтайын. Мен саған айтайын, мен өзім айтайын, ешқандай жігітпен жүріп жүрген жоқпын. Егер де сен ешқандай жігітпен сөйлеспейтін болсаң, нандай смс, фотолар келмейтін еді. Мен де ешқандай жігітпен сөйлесіп жүрген жоқпын деп айтамын мен, бірақ мен туралы бір информация келсе, значит мен біреумен сөйлесіп жүрмін. Тұрмын ғой, мен көре алмайтындар бар, көре алмайтындар. Мен бір нәрсеге сенбей отырмын, енді жаңадай Айнур айтып жатты, соны суретті аштым, одан кейін шығып қайтадан кірсем, ашылмай қалды деп. Енді сен Инстаграмда отырып жүрген, Инстаграм жүргізіп жүрген қызсыңдар, жалпы мен сенбеймін сен, что сол суретті ашқаннан кейін скриншот істеп үлгермегеніңе. Сен скриншот істегенсің, жалпы скриншот істегенсің, мүмкін оны сен көрсеткің келмей отқан шығар. А былай тупит етіп жаңағыдай аштым, қайтадан ашылмай қалды. Енді сен оны ясында білдің ғой, что бір рет қана ашылатын сурет екенін барлығымыз білеміз, оны мына жерде отырған кісілердің. Айдана? Диана ханым, мен мына жерде кішкене мынандай нәрсені түсінбеймін да, бізде әйтеуір ақпарат келеді екен де, сосын былай айтады. Сендер барлықтарың бәрін білесіңдер, неге сіздер үндемей отырсыздар дегендей. Менің ойымша білген адам үндемей отырмайды, және де бағана енді мөлдір не үшін айтты етіп да, потому что именно ана жолы менің де ситуациям көтерілген кезде Зухра, сонда Айнур, Аружан сондағы айтып отқан, то что якобы бір факты білетіндей, как будто біреулермен бір сырласып сөйтетіндей дегендей. Сондықтан да егер де ешкімге келмесе, онда Айнур, сен айта алмайсың то что қыздар, жігіттер сендерге келіп отыр, сіздер қазір сақтап отырсыздар дегенде. Өйткені бізге действительно ол информация келген жоқ ешкімге. Мен айтып отырмын саған. Сен айта алмайсың барлығына, неге сендер үндемей отырсыңдар деп, басқаларға жала жаба алмайсың сен. Ешкім үндемей отырмайды бұл жерде. Ернұр. Апа, Диана ханым, негізі мынандай да ситуация болғанда, менің басымда тамақтанатын жерге бардық достарыммен. Тамақтандық, сол жерде бір үш қыз отырды столикта басқа. Соң кейін сіз қосылайықтағы Ернұрсыз ба дейді. Иә дедім, фотоға түсейікші деді. Соң кейін фотоға осылайынан тұрып фотоға түстік, содан мынаны мен қосылайыққа жіберемін сізге дейді да, сіз біреумен кездеседі деп. Ондай да жағдай болуы мүмкін ғой, білмейсіңдер ма? Ой, Ернұр. Кім ойлай, алыстан түскен деп айтып отырсыңдар. Білеміз, мынандай нәрсе ғой, негізін жаңа Айдан айтып жатыр ғой, по факту қойып бере алмайсыңдар. Неге ол кезде көп қатысушылар үндемей қалды? Мүмкін бәлкім олардың да сондай бір жасыратын дүниелер бар шығар, сол себепті де үндемей қалған шығар. Шынымен нақты сенімді адамдар осы жерде сөйлейді, қорықпайтын ештеңкеден. Қорқатындар сондай моментте үндемей қалады. Көбісіне топырақ шашпаймын. Асылбек, сен вообще сөйлемей ақ қой, сен ол дүниені білетін болғансың. Мен сені по факту қойып бере аламын, так что сен сөйлемей ақ қой. Негізі аружан нені білді Асылбек? Нені білді дейді? Не айтып отыр? Ілесе алмай жатырмыз сіздердің ақпараттарыңызға.
Айдана, ситуация с накатистой дүниені. Хочешь, хочешь, вол. Негізі, Диана хан, бізде осы уақытқа дейін араласты қой, дос қыздарымыз болды, суретке де түстік, фотоға да түстік. Может, алдында Зухра ханға бір сонда бір сурет келген жоқ па? Бұрынғы араласқан досы болды. Может, сонда суреттерін бірі шығарды ойлаймын да? Мен айтасын. На жана жіберген Айнур хан мен сіз көрсетіп отырсыз осындай сообщениелер келді деп. Тем более бұл біріншіден фейк аккаунттан келген, екіншіден сіз суретті көрсете алмай отырсыз. Енді любой адам любой суретті жіберсе, ол тем более доказательство болса, ол адам скриншот жасап алады. Бұл үшіншіден вот ешқандай доказательство жоқ. Бұл СМС жай өтірік деп мен есептеймін да. Енді өткені деп те қабылдасам да болады. Суретке қатысты сіз осындай сурет көрдім дейсіз, бірақ шынымен Ернұрдың айтып отқаны дұрыс. Енді любой адам кеп любой адаммен суретке түсе алады бұл заманда. Тем более сіздер отырған адамсыздар, сіздер таниды бәрі, келіп суретке түсіп алуы мүмкін. Подстава деген көп та бұл жерде. Еще фейк аккаунттың аты Гүлназым Соул ғой. Еще прям қосаяқты көретін біреу сияқты подозрительно ғой. Как бы енді Гүлназым қос Гүлназым негізі маған оны жіберген. Жоқ, неге фейк аккаунтынан инкар-инкар бі тыңдап ал қара. Бағана мен білдім да былай Дидар саған предложение жасайтын, Диананы қайтаратын. Сосын Гүлназымға айттым, Гүлназым маған жазған ғой, мен сөйтіп соны шығарғам әдей білген бұл ситуацияны. Гүлназым айтыраған жоқпын мен, неге как фан аккаунт как Гүлназымдікі деп отырмын да? Гүлназым фан аккаунт жібергенде ол жерде суретте мен саған айтып тұрмын ғой, қандай WhatsApp-тың несі бар деп. Жарайды. Бәрібір ақпарат енді. Адамға жазып көрдіңіз, суретті қайттан жіберсін деп. Иә, бізді көріп отырған шығар. Гүлназым қос аккаунтының иесі сізге студиядан жалынды сәлем. Сол суретіңізді қайтадан бізге, Айнұрға, Іңкәрдің өзіне де жіберсеңіздер болады. Көрейік, ол жерде қандай ер азамат. Іңкәр ол адамды таный ма, әлде өмірінде бірінші рет суреттен көре ме деген сұрақ қой. Оны да көре жатамыз. Очеркте тұрған кезде суретке түсіріп алған шығар, бірақ мен өзім айтайын, ешқандай жігітпен сөйлесіп жүрген жоқпын. Маған ұнайтын жігіт әлі кездескен жоқ маған. Өмірде. Өмірде әлі кездескен жоқ. Негізі енді Іңкәр қанша жерден бір пікір айтса да басқасы да, Іңкәр өтірік айта алмайтын адамдардың қатарынан сияқты. Бірден білініп қалатын еді, егер жасырып отырған дүниесі бар болса, көрініп қалатын еді деп ойлаймын. Иә? Ал егер сурет келсе, мүмкін ертең оны барлығымыз бірге көретін боламыз. Сіздерді сырласуға жіберсек пе екен негізі? Қалай қарайсыз, Іңкәр? Түрлі пікірталас орын алды. Сұрақтар айтылды. Іңкәр шыдамсыз деді. Жігіт болса, біз бір толқындамыз Іңкәрмен, бір-бірімізді жақсы түсінеміз деп жатыр. Ал? Сырласуға барасың ба? Барам, барам. Обязательно. Я барайық онда. Ал, сіздерді шығарып салайық. Шамалдар. Ал біз эфирді жалғастырамыз. Диана, сізде барлығы дұрыс па? Иә? Керемет, тамаша. Жыламаңыз, Диана өз үміткерін күтеді.